Үздіксіз білім беру, өмір бойы оқу және формалды емес білімді қалай түсіндіруге болады? Ең алдымен ағымдағы жағдайға тоқталсақ, елдегі білім беру жүйесі ондағы іске асырылып жатқан бағдарламалары Қазақстанның әлемдік экономикаға интеграциялануына бағытталады. Әлемде болып жатқан түбегейлі өзгерістерге ашық болып, назар аударып, ілгері даму, жетістіктерге жету негізгі талап. Сонымен бірге цифрландырудың өсуінің, оның қазіргі жаңа өнеркәсіптік өзгерістері, технологиялық жарыс, күрес, халық табысының тенсіздігі, бәсекелестіктің артып жатқаны айқын көрінеді. Осыған орай жаһандық өзгерістер аясында еңбек ресурстарының құзыреттілігі мен біліктілігіне қойылатын талаптар тек арта түспек. Осы ретте білім беру жүйесін жетілдіруге, ондағы туындап жатқан проблемаларды дұрыс бағыттап, Қазақстанда білім беру саласындағы ондағы қолданылатын заңнамаларға сәйкес әр азаматшалар жасына, кез келген уақытта жасына қарамастан білім алуға, өз білімдерін жетілдіруге құқылы. Формалды емес білім, ол формалды білім беру бағдарламаларының бөлігі болып табылмайтын ұйымдастырылған оқыту түрлерін қамтиды. Атап айтқанда біліктілікті арттыру, кәсіптік қайта даярлау бағдарламалары, кәсіптік оқыту бағдарламалары, курстар, дәрістер, семинарлар мен тренингтер, оның ішінде онлайн түрде өткізілетін семинарларды да жатқызуға болады. Формалды емес білім беру нәтижелерін тануды білім беру ұйымдары оқытудың жеке траекториясын қалыптастыру мүмкіндігі ретінде жүзеге асырады. Формалды емес оқытудың артықшылықтары қандай? Формалды емес оқыту үздіксіз білім беру жүйесінің көп аспектілі буыны болып табылады. Және формалды емес білім беру жүйесінің ең басты артықшылығы оның мобильділігі. Білім берудегі болып жатқан жаһандық өзгерістер контекстіндегі икемділігі болып табылады. Жұмыстан тыс уақытта қызметімен қатар қоғамдағы әр түрлі топтардағы адамдар өздерінің білім алуын, олардағы қажеттіліктерін қанағаттандыра алады. Қайта даярланып, маман тұрғысында білімін, біліктілігін жаңартып отырады. Оған үлкен мүмкіндіктер туындайды. Өмір бойы оқу шеңберінде формалды емес білім беруді дамыту үшін сертификаттандырудың толыққанды жүйесін қалыптастыру маңызды болып табылады. Осыған байланысты жұмыс берушілерге формалды емес білім беру нәтижесінде ұсынылған құжаттарды, куәліктерді немесе сертификаттарды тануға мүмкіндік беретін сертификаттандыру жүйесін заңнамалық тұрғысынан бекіту жұмыстары жүргізілуде. Әсіресе қарқынды дамып келе жатқан цифрлық технологиялар жағдайында заманауи адам формалды білім беру жүйесінде алған білімімен, дағдыларымен қанағаттана алмайды. Әр уақытта дағдыларды үнемі жаңартып, дамытып, пайдалану қажет. Сондықтан формалды емес білім беру үлкен маңызды мүмкіндік береді. Жоғары оқу орындарында формалды емес оқыту қалай жүзеге асырылады? Елімізде формалды емес білім бойынша көптеген жоғарғы оқу орындары авторлық курстар, жаппай ашық онлайн курстарын әзірлеп, оқу әдістемелік құралдарын дайындап, біліктілікті арттыру, қайта даярлау курстарының бағдарламаларын жасап, семинарлар, тренингтер өткізіп, формалды емес білім беруді іске асыра алады. Солардың қатарында Павлодар педагогикалық университетінің қосымша білім беру институтының ұйымдастыруымен осы бағытта көптеген жұмыстар атқарылып жатыр.